Достар, бүгін біз ел тәуелсіздігінің бастауы болған Желтоқсан оқиғасына қатысқан батырлардың тағылымды іс-шарасын жүргізуге келіп қалдық. Тәуелсіздік тұғырлы, елдігіміз ғұмырлы болсын, найзағай мінезді намысты азаматтарымыз көп болсын. Тәуелсіздік 1986 Желтоқсан қоғамдық бірлестігінің мүшелері, біздің батырларымыз, тәуелсіздік ардагерлерін ортаға шақырайық, қошеметтеп, құрметпен, ағайын. Тудың желбірегені, қазақтың асқақ беделі, махаббат қайрат екеуде шымырлап қана келеді. Көк тудың желбірегені жаныма қуат береді, таласқа түссе жан мен ту. Алтын күн аспаны, алтынмен даласы, ерліктің дастаны, еліне қарашы, ежелден ерлігің мақтанышы. Қаны бар қазақ ұлты екенін 86 жылы қазақ жастары 15 республиканың ішінде бірінші бас көтеріп, сол Советтер Одағының мызғымас республикасының тігісін сөкті. Көрседей азап қыршыннан кетті қиылып, тоңдырды сені, тоңдырды мені 86-ның ызғары. Сен үшін өлді, мен үшін өлді қазақтың ұл мен қыздары. Өнердің жолында жүрген Дархан бауырыма, өзінің осы жерде өнердің жолында жүрген музыкант жігіттерге, бағана келіп атқан ақын, әнші азаматтарға, біздің енді шын айтқанда қазақтың өнерін жоғары көтеріп жүрген азаматтар ғой өнер жолындағы, сіздерге көп көп рахмет. Шабыттарың шарықтай берсін, өнерлерің алға бассын, әрдайым тойда жүріңдер. Бүгінгі қызметтерің Алладан қайтсын, әрдайым тойда, жақсылықта жолығайық. Алға қойған мақсат армандарың бәрі орындала берсін. Бізге қызметтерің бәрі рахмет.